баршаңызға сәлем құрметті менің тыңдармандарым өмір жолы арнасына қош келдіңіз арнама тіркеліп достарыңызбен бөлісіп ой пікірлеріңізді қалдыруыңызға болады зағипа терезе алдына дейін баяу сырғып келген жеңіл машина зырқ етіп тоқтай қалғанда зағипа ояу жатқан жастықтан басын көтеріп әдеттегідей сыртқа құлағын тікті иә осы есіктің алдына келгені анық бас жағындағы тумба үстіне орнатылған сәулесі көзге ұрмай бөлмені ала көлеңке жаңға жайлы қызғылт нұрға бөлейтін жұдырықтай шамның бауын сипалап зорға тауып шырт еткізіп жаққанда сағат түнгі екі жарымды көрсетіп тұр екен сол екі арада машина есігі сарт жабылып дүрілдеп жүріп кеткені тағы естілді беймезгіл уақытта таксилетіп келетін адам бұл үйде некен саяқ тұрғындардың бәрі де егде тартып ақыл тоқтатқан жандар оларға артық жүріс тұрыс беймазалық жат таныс аяқ дыбыс естілді түнде дыбыстың қатты шығатын ай иә соның жүрісі ғой бұл уақытқа дейін қайда жүрді екен зағипа орнынан тұрып ауыз үйге шықты атасын оятып алмас үшін ептеп басып есікке беттеді осы дәліздің де есікке жетуің бір күш атасының бөлмесінің тұсынан өтіп бара жатып сәл бөгеліңкіреген ұйықтап жатқан сияқты тыныс алысы терең бір қалыпты ояу болса о тобай десеңші деп күрсініп бір аунап түсері сөзсіз зағипа қоңырау шылдырламас бұрын есік ашып қоюға тырысты бұл есікке келгенде аяқ дыбысы екінші қабатқа жаңа жетіпті есіктің ашық тұрғанын білдіретіндей саңлау қалдыра бос шауып өзі орнына келіп жатып қалды көзі жұмулы көкірегі ояу ендігі ұйқыда қандай мән болсын үшінші қабатқа әлі көтеріле алмай жүргеніне қарағанда сірә біраз сілтеп алғанға ұқсайды ғой мұның есік алдында тұрғанын көрсе неғып ербиіп тұрсың мені аңдығанды қашан қоясың деп болмашыдан сылтау іздеп ашу шақырып жүре болаттың сыры өзіне мәлім ондай да жоқ емес жөнсіз сөз естігеннен гөрі ұйықтап қалған түр танытып жата бергенді дұрыс көрді бірақ барлық назары кіре беріс жақта кенет есік сарт етіп серпе ашылып қабырғаға соғылып іле әлдене гүрс ете түсті орнынан атып тұрып дәлізге жүгіре шықты сірә есік жабық деп ойласа керек бар салмағымен келіп сүйінгенде ашылып кетіп сол екпінімен ұзыннан түсіпті кеудесі үйдің ішінде аяғы табалдырықтың арғы жағында тұрайын десе тұра алмай тыпырлап жатыр есіктің ашық жабық тұрғанын да байқайтындай халі жоқ екен батырдың құдай абырой бермейін десе өстеді ғой ол жүгіріп жеткен бойда күйеуінің қолтығынан сүйеп тұрғызып бар күшімен тартқылай демеп ішке кіргізіп есікті тезірек жабуға ұмтылды мұның дыбысынан атасы түгіл көршілер де оянып кетсе керек қарсы пәтердің кілті сылдырлап жатты ұятай деген зағипаның екі беті ду ете түсті көршілердің де мазасын алдын ау жылдам келіп атасының бөлмесінің есігін жапты ұйқысы қашқан егде адам бір оянса дәрсіз қайта көзіле алмайтынын жақсы біледі бәрінен де сонысы қиын қоңырау соқпай кіре берсін дегені де күйеуінің қамынан гөрі атасының жағдайын көбірек ойлаған еді қап оятып жібердік ау болаттың аяқ киімін шешіп сүймелдеп, бір қолтығынан иығымен тірей жүріп жатар бөлмеге әрең енгізді сен ғой сен мені құласын деп есікті әдейі ашып қойған деп тап берді өзі тәлтіректеп әрең тұр шешіндіруге ұмтылған мұны иығынан бір салып бар күшімен итеріп жіберді қамсыз тұрған бұл жалт беріп үлгере алмай ашық тұрған шкафтың есігіне соғылып ол салдыр гүлдір үйді басына көтермесі бар ма иығы да салдырап ауырып қалды қойсаңшы атамды оятасың бар бар айт атаңа мені тағы ішіп келді де бар жақсы сенікі жөн жатшы енді төсекке жатуға шамасы келмеді ме әлде әйеліне әдейі қыр көрсеткені ме төрдегі текеме түсіне ұзыннан сұлай құлап түсті зағипа буындары былқ сылқ еткен мас адамды әрең шешіндіріп басына жастық жастап үстіне көрпе әкеліп жапты ары бері аунап әр нәрсені бір айтып жатып болат ұйықтап кетті өзі терезе алдына барып түнгі ұйқы құшағындағы қалаға көз жіберіп ұзағырақ тұрып қалды ол да өзінің шаршағанын алаңдаған ұйқысыздықтан әбден қажырағанын сезіп төсегіне кеп қисайған болат үйді басына көтеріп қатты қорылға басты шалқасынан жатып қалған екен тұрып бір қырына аунатып жатқызды еріндері сініп кеберсіп бір біріне жабысып қалған ол ұйқылы ояу су сұрады су ішкен соң бір екі рет лоқсып барып басылды құсалмады. дегенмен жанына ыдыс келіп қойған артық болмас орнына келіп жатқан менде нағыз тәтті ұйқының кезі болса да көзіне біреу тіреу тіреп қойғандай кірпігі айқаспады бұл берекесіз тіршілік қашанға дейін жалғаса бермек бұл өзі қандай тірлік болды мұның аяғы немен тынады осы арасын қанша уласа да санасын санға ойын оңға бөлсе де зағипаның саралай алатын шамасы жоқ еді тек түбі қайырлы жақсылық болғай деп тілегеннен бөтен не келсін қолынан жұдырықтай қоңырау сағат безілдей жөнелгенде оянып төбесінен баса қойды сағат алты жарым таң алдында көзі ілініп кетсе керек бас аяғы бұлдыр түс көріп шықты басы мең зең тұру керек қашан келгені белгісіз болат әйтеуір төсекке жатыпты оянар түрі жоқ құлағын көрпемен қымтап алған түнгі күзеттен келгендей үстінен түйе өтіп жатса сезер емес жеңіл сусыма халатын жамылып көйлек көншегін қолына ұстап жуынатын бөлмеге шығып кетті салқын душ астында жуынып бетін маймен сылап мұздай сумен шайқаған соң бойы лезде сергіп сала берді ұйқысы қанбағаны сәл ісіңкі қабағынан байқалады бірақ қара қарындашпен үстіңгі кірпігінің түбін жіп жіңішке қып бояп еді онсыз да жәудіреген қара көзі тереңдей түскендей болып көз шарасы кеңіп шыға келді түнде бұйралап қойған шашын тарқатып төбесінен қатты бір байлап бос қоя бергенде толқынданып иығына төгіліп жарасты өн берді өзі ататын қонымды гүлді көлегін киіп ас үйге кіріп кетті жұрттан бұрын тұрып таранып кірпігін сүрмелеп өзін қалыпқа келтіріп барып үйдегі жандардың көзіне түсу оның кейінгі уақыттағы дағдысы туа біткен әдет емес бұл атасының үйреткен тәрбиесі келін болып түскеннен кейін көп уақыт қаланың қарбалас тіршілігіне үйрене алмай бірін игерсе бірінің байыбына бара алмай өзінен өзі қысылып тартын шақтап әуреге түсті өз бойында сырт көзге оғаштау көрінетін олқылықтардың барын аңғарған сөйлеген сөзі істеген ісі қалалықтарша жатық үйлеспей тұрған сияқты көрінетін сонда атасы балам оның реті былай емес пе деп өзі жөн сілтеп тұйықтан алып шығатын бірде әлесінде есінде төсектен тұрған бойда қаусырма халатын киіп бетін қолын шая салып атасының ертеңгі шайын құйып отырған атасының өзіне қарағыштай бергенін сезіп қысылып қалды атасының өні сынық оның үстіне болат тағы түнде беймезгіл келіп мазасын алып барлығы кеш жатқан жатқаннан кейін де атасының әлсін әлсін тұрып ас үйге барып дәрі ішіп жүргенін байқаған соның да әсері болса керек қабағы қату шай құйып отырып бұл соған өзі кінәлдей сезініп қысыла түсті бар болғыр шашын да жүндеп түйремеген еді бос айналдырып түйе салған бұрымы сусып тарқатылып мазаны алып барады одан сайын абдырап мүлде берекесі қашпасы бар ма бір қолымен шай құйып бір қолымен шашын ұстап ал сасқалақтасын келіп атасы да шайды күндегі дағдысынан ұзағырақ ішкендей әдеткі де демде өте шығатын жарты сағат та тап қазір бір жарты күнге созылғандай жол жүр емес болат әлде қашан дастарханнан тұрып қызметіне де кетіп қалса керек орны бағанадан бос тұр атасы шайға әбден қанып болдым рахмет деп шыны аяғын қайтармай ұстап отырып бұған қатыссыз әңгіме айтуға оқталғандай әйтпесе аулада не болып жатқанын айтқысы келген адамдай далаға көз жіберіп е көктемде келді деп бір қойды сосын балам мен сенің атаның да ененің де орындағы адаммын мен айтпасам бұл мені ешкім саған айтпайды осы үйдегі екі еркек саған қарап бой түсеп саған қарап бас аяғымызды дұрыстауға үйренбейміз бе әйел адам отбасының көркі саған біріміз әкең біріміз жарың ретінде ажарыңа ақылыңа мінезіңе қыл аяғы шаш қойсына дейін қарап қызықтап отырсақ дейміз біздің қуанышымыз да қуанышымыз да әзірге өзіңсің сенің нәзіктігін сенің жүріс тұрысың сенің күлкің сенің сөзің бізге қуат осы үйге жылы шуақ деп бір тоқтады зағипа басын тұқшитып алып көзін жерден көтер алмай тындай берді беті дуылдап құлағы шулап кетті бір сөзін естісе бір сөзін естімейді ерте тұрып шайымды демдеп құйып бергеніңе рахмет бір суды өзімде де қайнатып ішуге әзірге қауқарым бар бірақ маған сенің тамағыңнан гөрі бүгінде қабағың қымбат қарағым ал қазір өзіңе қарашы бір нәрсеге мазан кетіп ренжіңкіреп өзіңнен өзің абыржып күйгелектеніп Тегінде қарағым әйел адамның үйде күліп жүргенінің өзі үлкен бақыт бұл үйде сенің алдыңа ешкім шықпайды бетіңнен ешкім қақпайды қалай жүріп тұрам десең де ерік өзіңде әлде бір жерің ауырып отыр ма онда ұялмай айт доктор шақыртайын әлде жолдасың ренжіте ме болаттың жүгенсіз жосықсыз қылықтары көп оны кезінде де ескерткенмін оның осындай болғанына менің де кінәм бар шығар ендігі жерде оны түзейтін өзіңнің нәзіктігін мен төзімің қалқам басқа не айтайын деп шын аяғын бұған қарай ысырған атасы көңілдегінің бәрін сарқайтып ар жағын өз зердең білсін дегендей орнынан тұрып қызметіне кетті зағипа қып қызыл болып жанарын жерден көтере алмаған қалпы самауырдың жанында отырып қалған бұл атасынан алған алғашқы тәлім еді атасы үйден шығысымен жүгіріп жатар бөлмедегі үлкен айна алдына барған сондағы өзінің түрінен өзі ұялып тек қорланған Масқарай, қалай ренжімесін бұған бет аузы сінген жанары солған Еш нәрсеге қызықпайтын еш нәрсеге талпынбайтын бей жай көзқарас біреуден қатты зәбір көріп әбден жасыған адамның түрі атам айтса айтқандай ақ бар екен мынау япырау маған сонша не болды жүнжитіндей деп іштей өзін -өзі қатты жазғырған дереу таранып сыланып таза киініп қолына кеңдеу сөмке ұстап базарға жөнелді қойдың жылқының мүшесінен арастыра жас ет алып атасы жақсы көретін ашы-тыршы көктерден әзір салаттардан өрік мейізден таңдап жүріп лезде сумкасын толтырып қайтты түскі асқа атасы сүйсініп жейтін таңсық дәм жасауға кірісті әр түрлі көктерден қосып бұрыштап сарымсақтан тартқан ет пен үш майды қамыр арасына орап пешке қоя қойған көшеге шығып келгелі оның өзінің де көңілі көтеріліп бойы сергіп желпініп қайтты ыңылдап ән сала жүріп үй ішінің шанын сүртіп жуып тазалап мұнтаздай жарқыратты атасының да түскі үзіліске келетін уақыты тақап қалды әлі жоқ таңертең ренжіңкіреп кеткен соң түскі үйге келмей қоя ма деп те де сол екі арада есік қоңырау екі рет қағылды бұл келген әрине атасы лыпыл қаққан зақипаның жеңіл аяқ дыбысын естіп байбол сәрсенұлы үстінен үлкен жүк түскендей ух деп жеңілдеп көңілі жайланғанда риза болғанда өз еркінен тыс тамыр тамырын қолай жөнелетін жағымды толқын жайлап бара жатқанын сезді бағана үйден шығысымен қап қатты айттым ау бала неме ұйқысы қанбай жүрген болар деп өкінген оның үстіне болат та осы келінге зәбір көрсетіп жүрген жоқ па екен деген күдігі молайып көңіл түкпірінен бір мазастық бас көтерген жатар орынға кетін жеңіл халатпен шай құйып берді деп сонша тырысып қалғаным осы менің өзіме де лайық мінез емес еді ғой деп кеңсеге келгенше өзін өзі сөгумен жүйкесі жұқарып зорға жеткен жұмысқа шаршап жарты жасқа қартайып келгені көрінеу көзге көрініп тұр мұның өннің сынық екенін бірден байқағандар әрі көп сыр білдірмейтін сырбаз адамның күрт жүдеп келгенін көргенде байбол сәрсенұлы түсіңіз келмей тұр ғой ауырып қалғаннан саусыз ба деп аяқтарынан тік тұрып құрақ ұшты бұл бәрімен ілтипатпен амандасып ауырмағанын айтып көмекшісіне түске дейін ешкім кірмесін баяндамаға дайындалатын едім деп ескертіп кабинетке кіріп жайшылықта жартылай ашық тұратын есікті жауып алды көптен тартпай тастап кеткен әдетеді, стол тартпаларын бірнен соң бірін ақтарып отырып қай уақыттан жатқаны белгісіз қымбат шылымның бір талын еріне қыстырды соғыстағы жарадан қатып сенген оң қолы көп икемге келмей сіріңкені әрең тұтатып жатып қашаннан бері тартпай кеткенін анық есіне түсіре алмады ойлап қараса бірталай жыл өткен екен ау екінші инфаркттен кейін аузын алғаны осы асықпай шылым шегіп болып үйге телефон соғып қоюға оқталды оған да сылтау табу керек жөпелдемеде есіне еш нәрсе түспеді ә тапты кабинеттің терезесін шалқасынан ашып кетіп еді стол үстінде қағаздары шашылып жатқан жел көтеріліп тұр араласып кетуі мүмкін терезені жаба деп ескертсе артық болмас зағипа кітаптардың шаң тозаңын сүртіп еден жуғанда болмаса атасының кабинетіне көп бас сұқпайды сылтау табылғанына сонша қуанды дереу аппаратқа қол созып нөмерді тере бастады бір қоңырау екі қоңырау бесеу жоқ деді байбол трубканы орнына қойып жатып дауыстап иә иә келініне мылжыңдап күн көрсетпейтін қазымыр шал сен болдың сәрсеныч әлде қартайып қалғаның ба қарттық ат мініп түйе жетектеп келмейді сөзден ұстайды деген осы шығар деп те ойлаған қайда кетуі мүмкін естіген жұрттан ұят не неде болса түскі үзіліске дейін тоспасқа лажы жоқ жүгіріп келіп есік ашқан зағипа атасының қолындағы қағаздарын алып сулығын шешуіне көмектесті сулықты іліп тұрып аяқ киімін шешіп жатқан атасының жүзіне көз қиығын тастап еді өннің сынық екенін бірден байқады таңертеңгі әңгімеден әлі қалтына келмегенін іші сезді қабай осы менің болбыраған мінезім ай маған ұрсамын деп өзі ауырып қалмаса еді бұл кісі ауырып қалса қалай күтемін көке тамақ әзір тұр қолыңызды жуыңыз үйдегі тап тойнақтай жинақылықты жылылықты атасы бірден байқап іші жылып айналайын ай сезімтал адамсың ғой деп риза болғанын сыртқа шығармай тек ішінен айналып тоғанды әлденеге өзінің көңілі босап іштей үгіліп те тұр мәкеңі мәрзиясы осылай қабағынан танушы еді бір нәрсенің жақпағанын айтқызбай қас қабағынан оқып көкейіндегісін көре білетін көсемдігі болушы еді жарықтықтың үйден болмашы ренжіп кетсе бұл келгенше тағат таппай бір кіріп бір шығып бар тәтті дәмдісін қазанға салып екі көзі төрт болып тосып отырғаны қашанда сөйткен мәкеніне де бір нәрсе деп кінә тағып шамына тиетіні енді ойласа еркеліг екен е байғұс мені қажағаннан бір нәрсе түссе саған түсетін шығар деп күліп отыра беруші еді жер қозғалса қозғалмайтын қайран мәрзиясы өткен күнде белгі жоқ деген осал. мәкеннің көзі тірі болса келіннің қас қабағына қарап осынша қипақтар ма еді бұл да болса маңдайына жазылған жазу шығар зағипаш бір жаққа барып келдің бе о не көке мені іздедіңіз бе базарға барып қайттым о базарында не жаңалық бар екен ой көке несін айтасыз бүгін күн жұма емес пе кісі көп сіздің бір жолдасыңызды көрдім өзіңізді сұрап жатыр сәлем айтты дұрыс көке сіз осында асты ұнататын едіңіз ғой молырақ салып алыңызшы сары май берейін бе әлде қаймақ қосасыз ба өзі де майлы екен қаймағын дұрыс шығар бұл бір мықты түстік болды болат қой бұдан хабарсыз асхананың ащы сорпасын соғып отырған шығар түсте үйге келсеңші деп үнем айтамын ал ма келмейді ғой әйтеуір деп екі ұштылау айтты да қойды байбол қария қат бекер айттым ау деп тағы өкінді келіне көз тастап еді ойында еш нәрсе жоқ мұның асты сүйсіне жеп отырғанына риза болған түрі бар көке бүгін жұма ғой нан аштып қойдым апамның аруағына бағыштап шелпек бауырсақ пісірейін кешке апамның сырлас дос жарандарының басын қосып өзіңіздің бір екі жолдасыңызды шақырып шай берсек қайтеді сіз қалай қарайсыз ой айналайын қонақ шақырайын десең мен неге қарсы болайын болатқа да телефон соғып кешке үйде кісі болатын айта салу керек шығар иә иә сол сабаздың жұмыс аяғына қарай тағы достармен гуілдеп кетіп қалуға ғажап емес қой келіннің сөз арасында елеусіз айта салғанымен ең басты өтініші осы екенін сезіп отыр япырай бір аптаның тым болмаса үш күнде уақытында келсе айналасың ғой күнде неғылған қыдырыс осы оқиғадан кейін атасының көзінше халатпен жүрген емес қайырлы таң көке қалай ұйықтадыңыз шай дайын тұр жүріңіз болатты күтпесе де болады мына түрмен қашан оянары белгісіз зағипаның еркіне салса болат тұрған соң төрт көзі түгел отырып бастары қосылып шайды бірге ішкенге не жетсін бірақ оның қашан тұрары белгісіз оған қаратып үлкен адамды тостырып қою тағы ыңғайсыз көке құймақты жылыдай балмен жеңіз рахмет аламын ғой бүгін сенбі асығыс жоқ кішкене шай ішіп барып жемесем тәбетім тартпай отырғаны онда қарақаттан қайнатқан қышқыл тосап салып ішіңіз шайға ана мырқымбай түнде нешеде келді жер көктің бәрін тарсыл гүрсілге толтырып жіберді ғой көп кешіккен жоқ көке соңғы жаңалықтарды көрген соң сіз жаттыңыз емес пе содан кейін ақ келді байбол ақсақал ұсынған кесені ала беріп келіне қарап еді ол ыңғайсызданып қипақтап көзін тайдырып әкетті ой ұмытып кеттім ғой деп сөзге айналдырып орнынан жылдам тұрып табадағы соңғы қуырым құймағын түсіре бастады алда қарағым ай деді бәкең іштей өз ішінен шыққан балаңның өрескел қылығын өзіңнен жасырып бүркемелеуге тырысқан жанға қалай ішің елжіремесін сенің балаң ондай да мұндай деп сонау түп атаңнан тартып қозғаудың орнына жоқ көке ол не дегеніңіз болат еш нәрсені бүлдірген жоқ деп отырғанда не айтарсың келіннің пештің қасында қырын тұрған кескіне қарап отырып алда қарағым ай осы пейіне қарай құдай беретін ақ адамсың ғой бағың ашылса егеді бір адам бақытты болса сендей неті аппақ адал жан бақытты болуға тиіс қой деп ойлады аршыған шұмыртқадай ашық жүзі жазың маңдай биік қабағы жұп жұқа қыр мұрны сүйір иегі ашаң мойны талдырмаш денесімен үйлесіп қосып алары жоқ ақаусыз тұтастық құрайды осы көркіне сай сының мінезі ибалы қылығы қара тасты да жіптердей болаттың осы зағипаға үйленуіне өзі себепкер болып еді өзіне таңдауы дұрыс сияқты көрінген кісі танысам болатқа лайық жар маған лайықты келін боларлық тәрбиелі иман жүзді бала екен деп ойлаған кезінде бәйбішесі қайтқан соң байбол сәрсенұлы көптен қол үзіп кеткен ағайындарына ел ішіне жиі барып аунап қунап жатып сергіп қайтуды әдетке айналдырған мұның туып өскен ауылынан шыққан оқыған азаматтар қызметкерлер әсте мол бүгінде бірақ солардың ішінде байбол сәрсенұлының есімін алдастары қадірлеп ерекше айтады қалаға әлдебір іспен келгендер қағаздары тура болмай қалса іздеген қажет адамдары орынан табылмаса да байбол сәрсенұлының қызметіне қатысты қатыссыз болсын бір соқпай өтпейтін соған орай ауылдастары арасында жылы лебіз қоса тарайтын гараж басында фермада қыл аяғы ат суара барған ер азаматтардың бәкене бардың «Бәкен көмектесті бәкеңнің құлағына жетсе болды деген сияқты көтерме сөздері үнемі ағынан жарылған ауылдастарының аузынан түспейтін абысындар арасындағы әлгі байбол қайнаға қой көмектескен байбол аға тұрғанда деген сөздерге зағипаның да құлағы кішкентайынан қанып өсті сол байбол сәрсенұлының баласы ерке шоралау болып өсіпті орыстан әйел алып бөлек тұратын көрінеді дегенді де бір қыдырмашы кемпірлерден естіген байбол ақсақал ауылға әр кез келіп кеткен сайын ол жайлы әр қилы лебіздер осылай бір айтылып қалатын қызмет қызмет деп жүріп елден қол үзіп кетіппін деп кейінгі уақытта демалысында келсе апталап жататын болды жолдасы қайтыс болып баласы екеу ғана тұрады екен деген сөзді де кейінгі кезде зағипаның құлағы шалған ауылға келген қадірлі қонақты ағайындар жаппай кезекпе кезек үйлеріне -кезек шақырсатын кейбіреулеріне шақыртпай ақ өзі кіріп сәлем беретін Көтпеген жерден бұлардың үйіне де келіп қонақ болған зағипа байбол сәрсенұлының атын естігені болмаса көргені сол еді сұңғақ бойы тіп тік алпыстан асса да өңін бермеген артық ет жимаған қатпа да емес шымыр денелі шашы аппақ құдай қаряға балаң аңғалдықпен сәл таңданыспен қараған бүкіл ауыл аузынан тастамайтын адамды бұлай деп елестетпеген еді апасы қонақ екеуі ұзақ отырып шай ішті зағипа шай құйып берді шай ішіліп бола бергенде апасы бәке әдейілеп келіп қалған екенсіз асықпай бір малдың басын жеп қонып кетіңіз деп жібергісі келмеді әлде шесір әйел деп менсінбейсіз бе құрдасың тірі болса басқаша күтіп алар еді сөзінің соңында күрсініп жаулығының ұшымен көзін сүртіп қамыққан түр танытқан Маржанай сен де қайдағы ойда жоқты айтасың ау жесірлік күйік өзімізде де бар емес пе қазір қарап отырсам менің үйімнен сенің үйің қайда жылырақ өйткені үйдің ырысы мен берекесі болып сен өзің отырсың тамақ асылды ол тамаққа айналадағы ағайындар тұтас шақырылды ет желініп еттен кейінгі шай ішілген соң ауыл адамдары тегіс тараған олардан кейін де апасымен қонақ екеуі әңгімелесіп ұзақ отырды әңгіменің бір тұсында біздің үйдегі замандасыңды білетін едің ғой жастайынан бір науқас жабысты да еңсесін бір көтертпеді ғой болаттан кейін бала да көтермеді өзі де қатарға қосыла ақыры алып тынды ғой артынан ешкім ермеген соң жалғыз бала жалғыз бала деп болатты бетінен қақпай жіберіп кезінде қолдан шығарып алдым деймін несін жасырайын өзінің қалауымен үйленсін деп таңдауды өзіне тастадық көгілдір көз бір бой жеткенді қолынан жетектеп үйге алып келгенде жатсынбадық бұйрық осылай шығар деп бауырымызға тартып өз баламыздан кем көргеніміз жоқ ол кезде замандасың бар болатын екеу оңаша тұрса тез ұқынсынып үй болып кетер деген ниетпен бір бөлмелі пәтер алып бердік неге екенін қайдам екеуі жараспады ғой болат бір күн өз үйінде болса екі күн біздікінде Ит тартыс екі үш жыл тұрып ажырасып тынды қазір менің қолыма қайтып келген еркек қос болып күн кешіп жатқан жай бар бізде бар ауыртпалыққа мені тастады да замандасын кете барды тағдырдың салғанына көнеміз де адамның қолындағы дүние емес қаза деген табиғат ісі ғой солай дейсің де өзіңді өзің жұбатасың мені қойшы ыстық суықты көп көрген кәрі солдатпын ғой болатты ұстайтын адам керек сияқты шешесінің көзі жұмылған соң біраз бас асаулықты тастап жуасыды кей кейде әке саған енді келінді елден алып келемін деп қояды бірақ бұл сөзді менің жағдайымды түсінгісі келгендегі ниеті көңіл үшін айтқаны ғана екенін мен де ол да іштей сеземіз айтып тұрып бұл сөзінің жүзеге асатындығына өзі сенбейді мен қайдан сенейін күнде қыдырыс күнде думан өстіп жүріп бір күні тағы бір нәрсеге ұрына деп қорқамын қазір қалалы жер ауылды жерде бала өсіру оның үстіне ер баларды ұстау қиын менің де бір екі тентегім өсіп келеді құдай біледі қандай боларын үлкенің бағанағы жүрген зағипа ғой көз тартарлық көркем өрім талдай сымбатты тәрбиелі болып өсіпті ау маған әкесі иә он жылдықты бітіріп оқуға түсе алмай ауылда бос жүр бұл жақта қыз балаға лайық жұмыс та жоқ үйде отырғаннан басылып жасық болып барады әкесі тірі болса оқытар еді өзі үнемі зағипаға дәрігердің оқуын оқытам деуші еді ол тілегіне жете алмады ғой зағипа жетіншіде жүргенде қайтты ғой адам докторының оқуына түсу де оңай емес екен екі жыл босқа барып келді әлі есімде соғыстан кейінгі уақытты білесіз ғой ел еңсесін көтеріп кете қоймаған кез осы зағипа нанды карточкамен беру жойылған жылы туған еді бұл туғанда әкесінің қуанғаны ай жалғыз сиырын сойып той жасап еді жарықтық кіндік шешесіне екі қап бидай бергізген ақ көңіл жан еді ғой біздің үйдің кісі сау, жалғыз сиырды сойғаның не дегенімде марқұм сен әйел не білесің балаңды тауып бердің тыныш отыр кешегі соғыста қайтпай қалсам қайтер едің бағың бар екен мендей жігітке тиіп бала сүйіп отырған деп ал кеп кейісін қойдық мырса қойдық деп әрең құтылғанмын менің қызым нұрлы болады қызым туғанда аспаннан нұр себелеп жауып тұрған деп қуанып еді жарықтық міне сол қызы зағипашы ғой бәкесі деп шешесі шешілі ақтарылған ауыз үйде саяқ аяқ жуып жүріп зағипа апасының сөзін естіген де бір келген қонаққа бәрін айтқаны несі деп апасына киіп бұртиып өкпелеген әй ай, ақмағымай айтқанда тұрған не бар кезінде көкеннің көзін көрген солдатқа бірге алынған оң қолынан жараланып елге ерте оралып қызметке де ерте араласқан адам ғой бұл бол. соғыстан кейін де көкең екеуі ауданда бірге қызмет істеген жастайымыздан бірге өскен көз көрген болған соң сырласпаймыз ба оның үстіне өзі де ағынан жарылып отыр ғой содан ғой менен де сөз шыққаны әйтпесе кімге барып кімге мұнымды шағып едім бағың жанса әлі де анасы осын айтып ойланып отырып қалған ертеңгі шайдан кейін байбол ақсақал газет алып бой жазып қыдырып келуге көшеге кетті ондағы ойы жастарды оңаша қалдыру еді кейінгі кезде байбол ақсақал келіннің жайын ойлағанда бір нәрсеге алаңдағанын іштей бір мазасыздықтың басталғанын сезіп жүр оның сыры не екенін көңілі шіркін нені болжап неге мазасызданғанын бұл тап баса алмай ойлануда қазір де ішінде бір нәрсеге алаңдағандық бар кей кейде жалғызсырағанда қатты толқығанда көшеде оңаша ұзақ жүру өзінің әдеті еді ұзағырақ жүрген сайын еңсесін басқан зіл батпан әлдене ыдырап көңілі жайланып сабасына түсетін ал дәл қазір өзін ненің алаңдатып неге мазасызданатынын түсінбейді ғой ол аз жасадым кәрілік келіп қалды деп өккінбейді кешегі қанды майданнан аман есен оралғаннан кейінгі тіршілігінің бәрі бұл үшін үлкен олжа көрінетін басқа көрмеген қызығын былай қойғанда әлі мұрт шығып үлгермей оққа ұшып жатқан жап жас жігіттер бұдан сорылығынан өлмеген болар ау соғыстан кейінгі көңіліне мықты түйгені осы еді азды көпті су ішерлігі бар екен тіршілікке не жетсін елге келген соң қызметке араласты ауданда облыста үлкен үлкен қызметтің тұтқасын ұстады қолынан келгенше адамдарға қамқорлық жасады қап әттеген ай дейтін не әлдекімге кезінде жасаған қиянаты жоқ сияқты еді кешелі бері көңілін бітеу жарадай іштей сыздатқан не екенін дөп басып дәл таба алмады ендеше алаңдағанына жол болсын өткенде бір қызметкері байқаусызда байбол сәрсенұлы демалысқа кетсе орнына кім келер екен деп қалғанды ды зейнеткерлікке дәл бүгін шығасын десе де көңілінде ешқандай уайым жоқ қағаздарын өткізіп беріп орнынан тұрып жүре беруге қашаннан іштей әзір бұдан жасырақ кезінде жасыратыны жоқ қызмет десе ішкен асын жерге қоятын бұдан да жауапты жерде қызмет істеу қолынан келетіндей көрінетін ал бүгіндері соның бәрі бекер пендешілік екеніне көзі жеткендей адамның табиғаты қызық қой деп ойлайды кей жасырақ кезде әр нәрсеге қызығып ұмтыласың жақсы қызмет істегің келеді Жалы демалғын да жаңа жерге барғың да келеді көпті көріп жақсылардың ортасына жүргінде келеді жас кезінде көздеген мақсатының алқына алқына бірне болмаса бірне қолың жеткен шағында артына қарайлап ойланасың сонда адамға пәлендей көп нәрсе керек емес екенін сезесің сол жолында өзің елемей кеткен тіпті мән де бермеген бейбіт тіршілік отбасының берекесі жұмыр басты қарапайым пенденің тірлігі ошақтың жылуы бәрінен қымбат па деп қаласың кейде дәл қазір байбол сәрсенұлында бәрі де бар еді лауазымды да қызмет кең сарайдай үй де жора жолдас та бала да бір пендеге қажеттің біразы бір басынан табылатын ендеше көңілі неге алаңдайды байбол ақсақал үшін келіні зағипаның өзіне қаратып айтқан бір ауыз сөзі бүгінде кәдімгідей қуат көңілін алаңдатқан нәрсесін енді тапты иә осы келіннің жай екен ғой зайипаға неге сонша ықыласы ауғанын өзі түсінбейді мүмкін күні кешелері әкесінің көзін көргеннен шығар мүмкін ғұмыр бойы қызмет қызмет деп жүріп бойында іркіліп келген әкелік мейірім бүгін де сыртқа лықсып шығып жатқан болар папаша амансың ба ал мен кеттім ал мен келдім ал жақсы үйдесің бе деген сияқты бір екі ауыз келте қысқа сұрақ жауап алмасып әрқайсысы өз жұмысына жөнеледі кішірек кезінде папалап бұл келгенше ұйықтамай елегісіп есікке жалтақтап отыратын ұлы бүгінде состиіп қасына жоламайды біреудің қаршадай қызы көкелеп тұрғанда бұл неменің папаша дегені құлаққа жағымсыз салқын естіледі екен қазір мәкеңі марзиясы екен ғой нәрсенің жігін білдіртпей тігісін жатқызып бәйек болып әкесі ау болатжан өйтіп жатыр болатшан бүйтіп жатыр Болатшан былай дейді деп әкелі балалы екеуінің арасына тілмаш дәнекер болып орын орына келтіретін мәкесінің көзі кеткелі болатты бұл түсінуден қалған кей кейде қазіргі жастардың бәрі осындай ма екен әлде біздің ол елден ала бөтен бетімен кеткен бе деп іштей қапаланады баласының бұл туралы не ойлайтынын кім білсін әйтеуір өзінің көңілі толмайды оның ісіне қазір екеуінің арасын зағипа барынша біріктіруге үйде еркелей күліп екеуін де ортақ әңгімеге тартуға тырысып бағады мұның жайын болатқа болаттың жайын бұған айтып көке болаттардың лабораториясы бастаған жұмыстарын аяқтапты көке болаттарға шетелден кісі келіпті деп жүргені болат қаншалықты кешігіп тіптен түннің бір уағында келсін есік қоңырауын екі қаққызбай жүгіріп шығады оның қызулықпен қалай болса солай әрі бері сөйлеп жатқанына қарамай шешіндіріп туфлиінің бауына дейін өз қолымен ағытып иығымен қолтығының астынан демеп алпамсадай жігітті мықшыңдап жатар бөлмеге сүйрелеп алып бара жатқанын үнемі көріп жатады ақырын папамды оятасың дегенін естіп өз баласы үшін өзі ұялады осы бір ауыз сөзде әрқашан бұған деген ықылас үлкен құрмет жататын дауысында де болатты жазғыру кию дығы тіпті сезілмейтін япырмай ғажап адамсың ғой деп келіне риза болатын маржанның үйінде сол жолы қонақ болып кеткеннен кейін ақ ол болатқа алғашқы жолы өз қалауымен үйлендің енді бізді де тында біздің де жағдайымызды ойла деп құлағына құя берген шешесі қайтқаннан кейін әкесінің жалғыз ілікті халі өзінде білем неге айта бересің әке әлде көңіліне алған біреуің бар ма онда мынаған үйлен деп ашып айтшы адамды қажап сөйлей бергенше дегенді бірде бұған керегі де осы сөз еді содан екеуі елге ағайындарына қыдыра барып жатқан маржан мен зағипаны сол үйге алдыртып қонақта бірге болған сондағы бейкүнә отырыс сондағы иба зағипа еш өзгермеген сияқты олар кеткен соң байбол баласына ал балам менің тілегімді қабыл алсаң осы қызды дұрыс көріп отырмын деп тоқ етерін бірақ айтқан зағипа өзіне де ұнаса керек жұмында құптағаны белгісіз таңғалғаны белгісіз вот выбор деген тағы әлі бала секілді ғой деп көміл жеген. ертесінде маржанның үйіне ағайындарын ертіп құдалық жолын жасап барып түскен бұлардың келу мәнісін ұққан маржан қатты састы бәке ай, өз басыңызға сөзім жоқ сіздей адамға бермегенде қызымды кімге берем бірақ балалар өздері шешкені жөн болар еді ертең екеуі келісе алмай жатса сізбен сіз біз жерге қараймыз ғой бір шешімін балалар өздері айтсын деп толқулы жүзбен болатқа сенімсіздеу көз тастаған маржанның бұлай сырғақтауын байбол бірден ақ ұғынған өз басына құрмет бөлек бірақ балаңды қайдам байбол тамағын кенеп жеңіл жөткірініп алып Маржанай, менің көзім тірі тұрса зағипаш ешкімнен кем бола қоймас болат та жас емес арны басылар ат айналып қазығын табар біздің үйдің алтын қазығы болып басқа емес зағипа отырса деймін жақсыдан қалған кез ғой енді маған қыз болса екен деген тілегімді қайтарма бір жауабын өз айтсын деп сөз салмағын қызына тастағандай соны сезгендей іштей ойланып толғанып келгендей зағипа кезінде көкемнің көзін көрген дәмдес болған адам екенсіз сіздің босағаға барсам ешкімнен кем бола қоймаспын дегенді күтпеген жерден батырлық танытып осы сөзі есіне түссе әлі күнге іші ел елжірейді осы бір ауыз сөзде не де болса тәуекелге тұрған әке атымен келсе нені болса да қарсалар адамның қалпы барды. байбол сәрсенұлының қатты таңғалғаны осы еді әкесімен бірге өсіп бірге қызмет істеп қатар жүрсе де кезінде оны жете білмепті білмеген емес мән бермепті оның тіршілігінде неге қолы жетіп неге жетпегенің шын айтса бұл білетін бірақ оның өзінен өткір қабілетті екенін ол кезде байболда мойындайтын күш болмады пендешілікке жендірді ме кім білсін оны бүгін баласын көріп отырып еріксіз мойындағандай япырмай деп ойлады ол сенің бар қадір қасиетің балаңнан көрінеді екен ау осы жасқа келгенге дейін бір ойлады екен осыны енді зағипаға қарап ойлайтын болып жүр жақсыдан қалған көз деген осы шығар түн ортасына дейін ананы мынаны ермек етіп күйеуін тосып келгенде еркелей шешіндіріп қолындағы қағаздарын алып оған ананы мынаны сыбырлай айтып жатқанын естіп оның болатты соншалықты сылайтына қайран қалғандай байбол қарт бүгінде зағипаға қарап отырып Марзиясын есіне алады мәкенін көріп отырғандай болады ол да дәл осылай бұл карта ойнап түнделетіп кешігіп келгенде алаңдап тосып отыратын мұның әкесі бірге тұрған жоқ сондықтан зағипа сияқты атам оянып кетеді деп үнсіз қарсы алмайтын осы уақытқа дейін қайда жүрсің дейтін үнемі бұл сөз оның жүйкесіне инедей қадалатын қыдырып жүрмін дейтін батыр ау жөн сөзіңді айтсаң қайтер еді деп үнсіз ас үйге беттевшеді енді бақса осы бір ауыз сөзде бұған деген наз қамқорлық жатады екен күні бойы үйде жалғыз отыратын әйелінің бар мұның шағатыны да шерін тарқататын да өзі болған соң бұған сөйлейтінін ол кезде біліп пе оны бүгін келінің болатқа алаңдағанына қарап біліп жүр қырық жыл отасқан мәкеннің жан дүниесін келіне қарап енді ұққандай енді танығандай мәрзиясы ашуланғанын кейігенін сыртқа шығара бермей нені болса да ішке бүгіп қалатын ақырын тосатын ұстамды адам еді ғой енді ойласа оған кезінде жылы сөзді де айтқан емес екен жылы ілтипатты да аз көрсеткен екен тіпті есінде жоқ кеш келіп жұмысқа ерте кететіні есінде әйелі кей кейде шаруа қамын тіршілік жайын айта бастаса үкіметтің жұмысынан жұқарып жүрген жүйкемді енді сен қажайын дедің бе деп кесіп тастайтын шаршағандықтан да емес жұмыс істеп жатқан жоқсың бір үйдің шаруасын игере алмағаның ба жұрттың келіншектері жұмысын да істейді баласын да өсіреді күйеуін де күтеді ал сен болсаң деген оймен әйелін әйтеуір бір іліп қалғысы келетін үнемі аура бергеннен соң ба оған іштей наразы осы ақ отырады екен деген пиғылда қарағаны есіне түсіп өзінен өзі қысылғандай жылына бір рет науқасына байланысты емделуге де өзін жіберетін сен іш құрылысын емдейтін жерге мен жүрекке қажет емі бар жаққа барғанымыз жөн деп шығарып салатын сөйтіп жүріп уақыттың қалай өткенін аңғармапты мәкеннің дәм тұзының таусыларын ойламапты келінің мен балаңа жалтақтап қарап отырып мені ізде мені таны деп әдейі артқа тастап кеткендей қайран мәкең көңілін алаңдатқан түйнек шешіліп ыдырай бастағандай кішкене баудың ішін кезіп әрлі бері жүре беріп аяғы талған шақта үйге қайтуды ойлаған япырай мәкеннің бүгін есіме түсе бергені несі көп болды басына бармағалы содан бекен. Мәкен табиғатынан қажырлы көмбіс еді ғой ал зағипа дәл осылай болаттың еркелігін көтере бере ме күннен күнге ысылып ашылып қала тіршілігіне үйреніп оң солын аңғарып игеріп алған соң төрт қабырғада қамалып қашанғы отырамын ұлыңыздың менімен тұрғысы жоқ деп тайып кетсе жұртқа не бетімен қарамақ байбол қарияның санасын сан бөліп ойын алаңдатқан қорқынышы осы ғой жоқ бұл ұлды қалайда тыю керек деген тоқтаммен үйге беттеді үйге қайтып келе жатып зағипаның балконға шығарып мұның көрпе жастығын күнге жайып қойғанын көріп байғұс бала кір жууға кіріскен бе деп қойды іштей күн шуақта отырған бір топ кемпір мұны көре салып айтып отырған әңгімелерін үзіп тастап жапа тармағай амандасып жатыр байбол сарсен шесенсіз бе сіздің келін жақсы бала ғой кездескен сайын айтатындары осы апа деп сызылған ізеті қандай күні бойы тыным таппай бір нәрсе істеп жүргені өтіп бара жатқанда отырып демалсаңшы десек қазір атам келеді жұмыстан шайын әзірлеуім керек деп асығып жүргені сізді қандай сылайды. байбол ақсақал үйге кіріп кеткенше кемпірлер мұның келінін соңынан мақтаумен болған келінін сонша мақтағанмен бірде біреуі болат туралы бір ауыз жылы сөз айтпады ау япырай соның ертеңді кеш ұрттап келетін біліп қу кемпірлер ләм демейді ме екен келсе айтқандай ақ көбігін аспандатып кір жуып жатыр ыстық будан мұрны тершіп жүзі алаулап балапанның шаштары бұйраланып маңдайына жабысып қалыпты көке неге ерте келдіңіз мен үй тазалап жатқанда артық адамды жақтырмаймын өзі еркелей күліп тұр мен саған кедергі болмауға тырысамын қазір кабинетке кіріп кетемін ғой әлгі мырзаны қайдан жұмсап жібергенсің моншаға жібердім дұрыс жасаған екенсің зағипаш ау қашан қайтамын кірді жудыруға өткіз деп тағы өзің жуып жатырсың ғой екі үш адамның төсек орнын кісіге жудыру ұят секілді ұятты ғой ол жеке кісі емес өкіметтің ашып қойған мекемесі ғой қолыннан қол алмайды ғой балам ау уақытың артылып бара жатса кітап оқы киноға бар қыдыр болат бәрібір мені ешқайда ертіп апармайды ғой зағипа сөз арасына жай айта салған өзі ыңылдап ән салып жүр көңілді сияқты бірақ әлгі сөзден байбол қарияның бойы оқыстан селкеткендей кеткендей демде іші мұздап қоя берді айтып тұрғаны рас осы қаладағы ағайын туыстарға қыдыра барғанда болмаса болат зағипаны ешқайда ертіп бармағаны шындық еді япырай бұл баланы қайтсем екен түске таяу буы бұрқырап моншадан болат та келді аздап сыра да тартып алса керек өңі ала бөтен күреңітіп кетіпті көптен бастарының қосылған осы түскі асқа төрт көздері түгел жиналған зағипаның қай жерде жүріп жасап жүлгергені белгісіз қаймаққа бұқтырған қуырдағы дайын тұр өзі ерекше жарқын атасы екеуі шай ішкенде де көңілді болаттың моншадан кейін қарбытып тамақ жегеніне күліп қайта қайта үстеме салып отыр жұмыс жұмыс деп күні түні шапқылап жүруші бұл іс сапардан оралғанда үй ішінен мерекедегідей бір өзгеше қуанышты сән салтанатты сезетін ол кезде оған кім мән беріпті ал қазір соны ойлағанда өзінің қысқа ғұмырында сол сәттердің ең қадірлі ең аяулы шақтар екенін ұғынды бірақ оны сол кезде қайдан біліпті соның бәрін мәкен өзімен бірге ала кеткендей анда санда есіне алып қайтып келмес сол күндердің сол шақтардың көңілде сақталып қалған көмескі жылуына жылынып отырамын деп бұл әсте ойлады екен осыдан ғой болатқа ренжитіні басында бақ дәурен әрқашан осылай тұрады деп ойлай екен ақымақ неме әйелдің қадірін бұл қасқа қайдан білсін кезінде өзі де білді ме мұның тұнжырап қалғаның зағипа бірден байқап өзінің болатқа тым назар аударып отырғанын енді сезіп қызарып кетті көке тамақ алыңызшы біраз қыдырып келдіңіз ғой уақыт та көп болды бір тамақ ішетін мезгіл қалайда жеткен шығар түскі ас қой жақсы ісінеді табақшаңызды беріңізші зағипаш мынадай дәмді қуырдақты қай жерде жүріп жасап үлгергенсің жаңа ғана кір жуып жатқан сияқты едің ғой мұны ұлы айту керек еді оның қаперіне еш нәрсе кіріп шығар емес тек тамақты сорып жатыр түнде біраз ішіңкіреп жіберсе керек мына ашылау қуырдақ дәл дер шағында беріліп отыр ол түнемен қыдыруға тиіс сияқты жас кейіншегі ол келгенде аяғына бас ұрып шешіп дәмдеп асын беріп ләм демей отыру керек сияқты не үшін оның басқадан қандай өзгешелігі бар Жандағы жақынына ыстық ықыласыңды сыйынды көрсете алмасаң кейін кейін деп жүріп өмірдің өткенін де білмей қалады екенсің бұл енжар қылығының қай уақытта алдыңнан қалай шығарын кім білген қолдан келсе тіршілігінде сыйла жақсылығыңды кезінде көрсет түнде жартылай әзірлеп қойғанмын болатты тосып түннің бір уағына дейін күйбендеп жүріп бір талай шаруасын бітіріп қояды екен ау түскі астан кейін байбол баласымен оңаша қыдырып келуді ұйғарды балам сенің не білген ойың бар ана шешеннің басына бармағалы көп болды қазір машина шақырып барып қайтамыз ба деген көке мен де барайыншы мұны айтқан зағипа басқадай уақытта алып барса да болар еді бүгін байбол қария келінін ерткісі келмеді оның өз мәнісі бар баласымен оңаша сөйлесіп көптен көкейіндегі топтанған нәрселерді сыртқа шығарып айтпақ зағипаш барғанына мен қарсы емеспін бірақ әйел адамның бейіт басына көп пара бергенін өзім қаламаймын бірақ кейін мен өлгенде сенен басқа маған ешкім бармас сірә жаман айтпай жақсы жоқ онда мен ажар апайға барып қайтамын сөйте ғой менен сәлем айт зағипаның қалаға келген күндері күйеуі мен атасынан кейінгі ең алғаш жақын білген адамы ажар апайы келін болып түскеннен соң арада көп уақыт өтпей атасы оны ажар апайға ертіп әкелген ажар ханым үйдегі ескі телефон кітапшаларын ақтарып отырып өзіңіздің мекенжайды әрең тауып келіп отырғанымыз бұл бір екі рет мәкеңді әкеп тастаған едім кезінде ұмытыңқырап қалыппын мына бала менің келінім аты зағипа өте жақсы мәкеңнің өзі көре алмай кетті ғой ой несін айтасыз мәкең алтын адам еді ғой әлі күнге дейін түсімейін еді. көзі тірі болса мәкен өзі әкеп таныстырар еді оған тағдыр жазбапты енді өзім ертіп әкеп отырмын осы балаға қаланың тіршілігін игеріп әкеткенше өзіңіздей адамның көмегі қажет болып тұр қандай көркем әдепті бала қарағаны кейбір қимылдары мәрзияға ұқсай қалай өзі жасырақ кезінде мәрзия да осындай аққұба талдырмаш еді ғой кейінгі жылдары науқас қаштып кетті емес пе өзінің үйренейін деген ниеті болса бірінші класс хозяйка етіп шығарайын жұмыс істемейді ғой әзір үйде бос зағипаға бағдарлай қарап алды өзімнің туып өскен жерімдегі бір көз көрген жолдастың қызы енді маған қыз боламын дейді мен қайтайын зағипа қалсын оңаша сөйлессеңіздер тез түсінерсіздер қоштасып жатып байбол сәрсенұлы қалыңдау конвертті ажар ханымның қолына ұстатты жетпей жатса тағы айтарсыз содан бері ажар апасына зағипа үнемі барып тұрады үлкен адамның келіні болудың қыр сырын ажар ханым үйретуде машинаға мінген соң байбол мен болат бейіт басына тіке бармас бұрын гүл базарына соқты көздің жауын алатын аппақ ал қызыл күлгін гүлдер жайғасқан ұзын столды аралап жүріп шоқ шоғымен әр түрінен таңдап алды енді тауға баруға болар өткен жолы әкелген гүлдері әбден қурап құр сабағы қалыпты ол да желмен қалтырай діріл қағып мұңды бір күйден хабар бергендей суық мәке міне біз де келдік ұйықтап жатырсың ба ұйықта ұйықта ұйқың жайлы болсын қоршау іші кең еді қасындағы орын ерте ме кеш пе өзінікі екенін ойлағанда байбол ақсақал пәлендей қорқынышты еш нәрсе сезінбеді е бұл жүрек бұлай ауруын қоймаса қашан қыштатар дейсің мәке жалғызсырап жатырсың ба жалғызсырама менің де келетін уақытым алыс емес шығар жүрегім әлсіреп жүр жұмыстан құр сүлдемді сүйретіп үйге әрең жетемін келе төсекке құлаймын әй осы жолы кетіп қалатын ақ шығармын деп ойлаймын жоқ таңертең басымды көтеріп адам қатарында тұрамын қайдам бір күні таңертең оянбай қалам ба деп қорқамын мәке мені бір жағы жалғыз ұлда қаштып барады тентек суға әбден үйір боп алды келіннің сөзіне мен отырғанда тоқтамайды үйге бармайды ертең көз жұмсам тірліктері не болар екен деп уайымдаймын ай мәке ай осылай боларын біліп мені әдей артқа тастап кеттің білем жасында әйел деп бала деп көңіл бөлмеп едің қинал дегенің бе дегенді естілер естілмес күбірлеп тұр осы ауыр ойлардан тым тұнжырап белі бүгіліп кетсе керек болат қолтығынан демеп әке қойсаңшы, не болған сізге өз саулығыңыз да жетісіп тұрған жоқ қой деді сыртқа алып шығуға тырысып қош мәке болат ләм демеді көптен бәйбішесінің қасына келе алмай жүрген байбол қарияның үстінен бір жүк түскенде жеңілдеп кең тыныстаған балам осы сенің не ойлаған ойың бар әңгіменің не туралы екенін болжай алмаған болат аңтарыла бетіне қараған қарағым ау сен енді жас емессің ғой ақыл тоқтататын кезің жетті емес пе орнығып алдартыңды артыңды бағдарлайтын жасқа келдің ғой есейетін кезің жеткен жоқ па одан ажырассаң ел бетіне қалай қараймыз осыны ойласаңшы қартайғанда мені қайта қайта жерге қаратпасаңшы папа таусылатында не болды сонша келінің әлде саған мұнын шағып жүр меніңше ол өзінің осы күніне қуансын сіздей адамға келін Менде жігітке әйел болып отыр енді тағы не керек оған күні кешеге дейін ауылда не істеген ісі жоқ не оқыған оқуы жоқ бос жүрген қыз еді ғой әліне қарамай ма әй ақымақ не айтып келесің ашу алқымына тірелген байбол олының қолын қағып тастап анадай барып тұрды олының бетін қайтарып тастайтындай жүпелдемеде аузына жөн сөз де түспеді біраз жүргеннен кейін өзіне өзі келіп сабасына қайта түскендей болған ол сосын барып тілге келген мына айтып тұрғаның не оған үйленгеніңді міндетсініп тіпті оған үлкен жақсылық жасағандай сезінесің ғой тіптің түбінде сенің осы қызға үйленгенің абырой болғанын сен ақымақ әлі түсінбегенсің бе ол сенен емес сен одан жақсылық көріп отырсың сенің еш нәрсеңді шашау шығармай сыртқа білдірмей отыр емес пе алдыңғы келіншегін аз уақытта бүкіл қалаға сені ішеді деп наркоман деп атаққа шығарды емес пе сен менің төрдегі басымды еске сүйрейтін ұл болдың ғой сонша не болды әке түңілетіндей саған мұндай көкірек қашан пайда болған сен өзіңнің кереметтігіңнен осындай дәрежеге жеттің бе айтшы алда жалда мен қызметтен босап қалсам не ертерек көз жұмып кетсем сенің күнің қандай боларын мен дәл қазір білмеймін көзім анық жетпейді. зағипа сияқты өзінің жастығына қарамай бір үйлі жанға шуақ болып жылу беріп айналада адамдарды үйрелтіп отыру тап мына сенің қолыңнан келмеседі, бұл анық қой неге папа әзір сіз барсыз ғой жағдайымыз жақсы сіз тұрғанда бәрі мені сылайды. міне міне сені құртып жүрген осы көкірек қой байқаймын кейінгі кезде жиі кіреп жүрсің қаншама ерке қаншама келеңсіз болғанда да ер азаматтың өзінің орнын бағыт бағдарын айқындайтын шағына жеттің әйтеуір қалайда қорға деп алдына көзсіз мақсат қоймаймын бірақ жұмысың жақсы тақырыбының келешегі мол неге бел шешіп кіріспеске өз орныңды айқындауың керек қой қалай да кім қорғайды деп қарайды соған бола әдейі созып жүрмін қатең басқада болып тұр ғой меніңше өзің мақтау сүйесің өзіңді қолпаштағанды жақсы көресің жолдастарыңның көрінеу көзге арза мақтағанына оңай түсіп қаласың олардың шалдың баласы деп қолпаштауына өзің жол бересің сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап әуре етеді ішіне қулық сақтап өзіңді алып шығар еңбегін мен ақылың екі жақтап деген абайдың сөзін қашан айтамын қарапайым бол өндіре жұмыс істе сонда ішуге бос уақытында аз болады әрі ешкім сені оңай жолмен қорғады ғылымның адамы емес деп айтпайды кейінгі кездегі жолдастарыңды да мен танымаймын дырдуы мол тойы көп қауым екен өр, сені кіретіп жүрген сияқты мақтағанға қарның қампайып салдырлап жүріп уақытты босқа өткізесің бе деп қорқамын сенен өткенде бір екі күн жұмысқа да бармай қалдың зағипа кейіннен барып айтты күндердің күнде шығарып жіберсе сіз тұрғанда мені шығара алмайды міне міне сені дадайсытып жүрген менің атағым ғой ертең менің көзім кеткен соң сенің еркелігіңді кім көтерер сонда қиналасың балам өлмес жағыңды ойла маған енді арқа сүйме өз қамыңды өзің күйттеп өз тағдырыңды өзің шешетін өз күніңді өзің көретін жасқа келдің енді маған да маза бер аз ба көп пе қалған ғұмырымда келін жұмсап немере сүйіп өз әулетімнің өскенін көріп алаңсыз аттанайын немене әке кемпірінің жанына баруға асығып келесің бе болат әкесінің мұншама шешіліп ұзақ сөйлегенін бұрын естімеген еді бүгінгі кенеттен бейітке жиналуынан секем алып еді мына сөзінен шошиын деген сонда да өзін өзі ұстап әңгіменің аяғын қалжыңға айналдырғысы келіп ақ әйелің сенің жұдырығыңнан қорқып емес Қавағынан танып құрақ ұшсын еркектің мықтылығы міне сонда ал қол жұмсау дәрменсіз дойыр адамның ісі зағипа сені сыйламайды деп айта алмаймын бір әйел болса даяқ болсын егер ішіп келіп екінші қайта шу шығарып келінге соқтығатын болсаң өз қолыммен милиция шақырып ұстатып жіберемін айтпады деме әкесінің бір нәрсені екі рет ескертпейтіні өзіне аян сол оқиға нық түбінде әйтеуір бір сөз боларын әкесінің да оралып соғарын болат іштей тосып жүруші еді папам неғып үндемеді деп ойлап қоятын келе келе өзі де ұмытып кетіп еді бүгін қарашы алдынан шыққанын бәсе неғып ұмытсын болат бірде қатты қызыңқырап келген не үшін сонша ішкендері өзінде есінде жоқ түннің бір уағы болған кез жанда бір екі жолдасы тағы бар мезгілсіз келгендеріне қарамай зағипа дастархан жасап ас суын қамдап әдеттегінше бәйек болып жүр бөке өзің молодецсің ғой мынадай аққуды қайдан іліп түскенсің бөкеңнің талғамы мықты өзіңнен неше жас кіші үлбіреп отыр ғой сегіз жас пақ-пақ біздің бөкендер деген нағыз осы заманның серісі емес пе ауылдың қызы жалықтырды шығарып бұдан да жасын аламын қызулықпен айтса да болат өзінің артық кеткенін сезгенді зағипа естісе де естімеген түр көрсетіп сыр бермеді қышта тұрған бар шарап таусылған кезде барып қонақ үйдегі тұрған шалдың фондысынан бір екі шөлмек алып кел деген болат көкем оянып кетеді деп зағипа орнынан тапжылмады байбол сәрсенұлының ата талған жерде а ол кісі үйде біз жоқ шығар десек деп өтірік білмегенсіп жолдастары жылыстап шыға берген болат қанша өтінгенмен олар аялдамады зағипа ол шөлмектің бұл екі жігітті сыйлаудан гөрі болаттың өзіне керегірек болып тұрғанын іші сезді әбден тойып алмаса жатушы бұл бірақ қайтып ол да бұл да тіл қатқан жоқ сабаста түскен шығар деп ойлаған зағипа төсекке жата бергенде көңіліне еш нәрсе алмаған адамдай күйеуіне еркелей күліп біздің ауылдың қызы деген атымыз қашан екен деді сыбырлап сөзінде даусында өзіне ғана жарасатын жаңа ашылып келе жатқан жас келіншектің ерке биязы қылығы байқалады бағана бір екі шөлмек әкеліп бере қоймағанына болаттың ашуы әлі де тарқамай тұрғанды сол ақ екен сылтау табылып өзінен өзі бір ете түспесі бар ма ә немене сенің тілің шығайын деген бе ауылдың жаман қызы екенің өтірік пе маған тимегенде осы кезде қайда жүрер едің білесің бе алматының төрінен бірақ шығып еще сөйлейді өзі алғаныңызға өкініп жүрсеңіз қайта апарып тастаңыз әйтпесе былай деуіңізді қойыңыз болат байболович ұқпасаң ұқтырамын жағынан шапалақпен тартып тартып жібергенде Сағипа есеңгірегендей басын қорғалай берді шешеннің үйінен арқалап әкелген арағың бар ма еді әкел дегенде неге әкеле қоймайсың жігіттердің алдында менің беделімді түсірдің одан әрі не деген зағипа естімеді естісе де ұғатын дәрмені жоқ көңілі жермен жексен болып басылып қорланып намыстан өртеніп жатар бөлмеден шығып кеткен жуынатын үйге келіп айнаға қарап еді көзінің асты ісіп көгеріп кетіпті бетін жуып көзіне салқын су басып егіліп біраз тұрды да қонақ бөлмедегі диванға барып қисайған бұлай өзімді қорлатқанша осы бастан басымды арашалап алайын бір күнде тұрмаймын ертең кетемін таңға жуық көзі ілініп кеткен екен атасының тұрып шай қойып жүрген тықырынан оянды атасының көзіне көрінуге алып, не жата берудің ретін таппай біраз қипақтап ақыры атасы шайға отырдау деген кезде тұрып әке келінің кетіп барады түнгі дабыр дұбырдан зағипаның тұрмай жатқанынан секем алған ол орнынан жеңіл көтеріліп жүгіре шыққан зағипамен дәлізде тоқайласып қалды бетіне тура қарауға жүзі шыдамай көзін тайдырып әкетті алдында тұрған атасының жолын кесіп есікке өте шығуға зағипаның дәрмені жетпей жүгіріп келіп кеудесіне басын қойып еңіреп жылап жіберген атай менің не жазығым бар еді әлде ұлыңызға таяқтатуға әкеліп пе едіңіз зағипаны құшақтап бетінен шашынан сүйіп, кешір қарағым мен үшін кешір ол иттің баласын мен үшін кешір мені сыйласаң мына түріңмен сыртқа шыға көрмеш айналайын көрген жұрттан ұятай, айналайынай, мен түрі тұрсам таяқ жегенінің басы аяғы да осы болар Осын айтқанда әкесінің сон шама үлкен басын кішірейте таусыла сөйлегенің зағипаның егінен көтеріп көзіне қарағанын өзінің жасын өз қолымен сүрткенін ойласа болаттың әлі күнге дейін іші бір түрлі мұздап кетеді зағипаны жұбатып сыртқы киімін шешіндіріп өз қолымен ілген соң бұған тесіле қарап саған айтты не айтпады не дегендей үнсіз жұмысқа шығып кеткені батып еді әбден абалы таусылғанда әкесінің ләм деп сөйлемей қоятын не үйден шығып кететін әдетін білуші сен үшін қаршадай қыздың алдында үлкен басымды идім түсінетін санаң болса осы да жетер дегендей ызғармен суық қарағаны қинаған әкесі үйден шығып кеткен соң ас үйде терезе алдында теріс қарап тұрған зағипаны сырт жағынан келіп құшақтап құлағына кешер деп сыбырлаған иығынан құшақтаған мұның қолына жағын сүйеп зағипа терең тыныстап көзін жұмып тұрып қалған кірпігінен жалғыз тамшы жастың үзіліп түскенін көріп өзінің де жаны ашып кетті өзіне қаратып бауырына тартып көзінен ұзақ сүйіп жатар бөлмеге алып кеткен кешке жұмыстан келгенде атасы зағипаның күліп жүргенін көріп ол оқиға туралы қайтып әңгіме қозғамаған түндегі салдыр гүдірді естіді ме екен әлде зағипа айтып үлгерді ме екен әңгіменің бүгін шығуына не себепші болғанын ойлап келеді болады әке енді ондай мұндай болмай тұрмайды ғой Райшылықта еш нәрсе демеймін ғой өзіңіз көріп жүрсіз қызулықпен байқамай қол көтеріп қойғаным рас оның бар ойлағаны сен арақты азырақ ішсін дегені шығар әйтпесе қашан келіп жатырсың қашан кетіп жатырсың кіммен қыдырып жүрсің деп жатқан жоқ айтшы саған осыдан артық қандай әйел керек мен мұны шығарайын деп отырғаным жоқ қой әрине сен зағипаны шығармайсың саған өте қолайлы бірақ сенен ол кетеді осыны ұмытпа сенің мына түнгі жүрістеріңе кім болса да шыдамайды қарағым әйел адамның назасы жаман болады деуші еді жылата берме өзің байқайсың ба кейінгі кезде зағипа тіпті ажарланып ашылып келе жатыр жанынан өткенде кім де болса мойын бұрып сұқтанып қарамай қалмайды иә оны байқап жүрмін байқасаң сол ендеше көңілін қалдыра берсең суып кету оп оңай әйелдер құлағымен есту арқылы жақсы көреді деген орыс мақалы бар әйел адамға кейде аялы алақан жылы сөзден басқа еш нәрсе керек емес көңілі қапаланып жабырқап жалғызсырап жүрген кезде бір ауыз жылы сөзге алданып біреулердің ырқына түсіп кетуі ғажап емес сен осы жайын ойладың ба мұны естігенде болаттың іші солқ етіп зағипаны әлде кімдер қолынан жетектеп еркелетіп ертіп бара жатқандай кино таспадағы баяулатылған көріністей көзіне елестеп кетті айтарының бәрін сарқа айтқан байболдың бойы жеңілдеп ширыға адымдап келе жатты содан үйге жеткенше екеуі де үндемеді есікті зағипа жүгіріп келіп жайраңдап күліп ашты ту осынша көп жүрдіңіздер ғой мен тіпті қорқайын дедім өзі үстіне бұрын бұлар байқамаған жаңа көйлек киіп алыпты ажары ашылып құлпырып кеткен бұлардың өзіне қарағанын сезіп көйлегін көрсетіп жатыр сіздерге көрсетіп байғазы сұрайын деп бағана ажар апайдан әкелісімен киіп алып едім әлі тосып отырмын әлі тосып отырмын ыңғайсыз екен бір жаққа баратындай сықиып киініп алған көйлегін тозғақ ғұмырың ұзғақ болсын атасы қалтасына қолын салып ілінгенін келіннің қалтасына ықыстырып бетінен сүйді ал сіз ше болат байболович жолдас не бересіз өзі күліп тұр атасының атын атаған сендей келінді кім көрген болат та қалтасынан бір екі қағаз алып кеншегіне ұстатып мұрнынан қысып қойды охо бүгін менен бай адам жоқ мұны қайтсем екен ажар апайдан кешірек келіп қалып тамақ істеген жоқ едім бірақ түстегі қуырдақтың қалғаны бар ой қойыңыздаршы одан да осы байғазыма мен сіздерді ресторанға апарайын әке мына келініңіз не айтып тұр айтамын ғой сіз әбден еркелетіп жібердіңіз деп несі бар барсақ барайық баруға немене зағипа екеуміз тұрмаймыз ба әлде ресторан біткеннің бәрін сен жалғыз жайлауын керек пе бар киім ауыстыр зағипаш сен осы көлегімен жүргенің жөн шығар музыкадан алыстау шеткерек столға кеп отырған бұларға басында ешкім де назар аудармаған сияқты еді бірте бірте келіп амандасушылар көбейген бәріне де байбол сәрсенұлы алдымен зағипаны келінім деп ерекше мақтанышпен таныстырып отырды олардың бәрі де айналып келіп зағипаның қолынан сүйіп құрмет көрсетіп жатыр байбол ақсақал көзінің астымен олына қарап қояды ол да зағипаны сыйлап күтіп ас салып беріп ыждағатты ақ болып отыр алдарындағы асты жеп болған соң байбол ата тосын әңгіме бастаған зағипаш қарағым қалаға үйрендің үйді ұстауды біздерді екі еркекті күтуді меңгердің енді қашанғы үйде отырасың ішіңде пысатын шығар, жұмысқа тұр қалаған жерің көңіліне алған оқуың болса оны айт күзде мүмкін оқуға құжат тапсырарсың ойланайын ата зағипа осындай әңгіменің түбінде бір боларын іші сезетін сезіп қана қоймайтын іштей атасына сенетін мені төрт қабырғаға қамап қоюға келген жоқ қой деп ойлайтын өзіміз оқытамыз деген апасына берген уәдесі тағы бар оны ұмытпаса керек еді ата менің дәрігер болғым келеді көкемнің арманы сол еді ғой соны орындасам деймін бірақ зағипа ар жағын айтпай мүдіріп қалды е атан екеуің тым алысқа шырқап кеттіңдер ғой несі бар дайындал негізгі пәндерден қосымша сабақ беретін екі үш мұғаліммен үйге келіп тұруға өзім келісейін тек жалқауланбай оқитын бол біз қайтеміз қайтуші едің медицина институты деген осы қалада да бар емес пе біз жұмысқа кеткенде бұл да сабағына барады бар айырмашылығы сол ғой емтихан уақытында үй тірлігіне үлгермей жатса кезінде көрерміз ажар апайды көмекке шақырармыз бұлар рестораннан шыққанда түннің бір шамасы болған еді үшеуі ақырын аяңдап келеді екеуі шетте зағипа ортада аташы болатшы деп ананы бір мынаны бір айтып мәз байбұл қария бірін естіп бірін естімейді адамды қуантудан игі іс сол қуанышты көруден артық рахат жоқ шығар деп ойлады қазір ол әлгінде зағипаның оқисың дегенде жүзіне ойнап шыға келген қуанышты күлкі бұрынғы күлкілерден мүлде басқа мүлде өзгеше еді әке аманатын орындайтын шақ жақындап қалғанын сезіп қуаныштан жүрегі аттай тулағанын айтпай ақ біліп келеді қазір үйге келген соң тағы бір шай ішіп әрқайсысы өз бөлмесіне тараған байбол ақсақалдың бас жағындағы кішкене шамын жағып газет оқып барып ұйықтау әдеті жатқаннан кейін көпке дейін зағипаның сыңғыр сыңғыр күлкісі оған ара тұра болаттың күңгір күңгір дауысы қосыла естіліп тұрды сөйтіп жатып көзі ілініп кетіпті түс көріп жатыр екен түсінде алтын кездік ұстап жүр оянып кетіп айналасын сипалап еді қолына әлгінде оқып жатқан газет ілінді түсі екенін сонда білді япырмай кездік еркек бала деуші еді неге кірді екен түсіме деді аунап түсіп шамын сөндіріп жатып бүгін сізге осындай әсерлі әңгіме сыйлаған өмір жолы арнасы әрі қарай қызықты әңгімелерді жіберіп алмас үшін арнама тіркеліп қоңыраушаны басып қойсаңыз болады